Менің жүрегім неге өзгеше соғып кетті? Қалампыр, сенің жүрегіңде ақау барын бұрыннан білемін. Егер тез арада ауыстырмаса, жүрегің тоқтайды. АҚШ-та дайын донор бар. 14 күнің қалды. Жүрегім, мен әлі жаспын. 2 апта. Е, өмірім осымен шешіледі ме? Донордың табылғаны жақсы болды. Ота сәтті болсын. 4 күннен кейін Америкаға ұшамын. Билетім дайын. Менің жүрегім неге өзгеше соғып кетті? 처음엔 그저 좋아서 Бұл жігітті неге бұрын соңды көрмегенмін? 생각만 해도